Денсаулыққа қауіпті емес. Энергетика министрлігі Шучи қаласында жылу батареяларынан су емес, мазуттың аққанынан еш әбестікті байқамаған. Курорт аймақ жұртының зәре ғұтын қашырған қапқара ыстық қоймалжыңының пәтермен мектеп батареяларына қалай жеткен тек сараптама жұмыстары біткен соң ғана айтылатын болады. Не все так критично. Бұл жерде айтарым дүрлігудің қажеті жоқ. Арнайы сараптама тағайындалды. Қазір мазуттың батареяларда қалай болғанын анықтап жатырмыз. Бұл жүйеден бір ақау кетті деген сөз адам денсаулығына еш әсер жоқ екенін ғана айта аламын. Арқаның сақылдаған сарайазына қазірден шыдас бермеген Шученнің жылу құбырларын жауапты министрлік тексеруді бастап кетіпті. Қолаңса иіске бөгіп бар жиһазына қапқара күйе жағылған тұрғындарға жуырда мұндай қателікке кімнің жол бергенін айтамыз деп отыр. Еске сала кетейік, бір апта бұрын Шуче жұртшылығы үйдегі құбырларында жиналған ауаны шығармақ болып, бұрандаларын ашқанда ыстық қапқара қоймалжың шыққан. Кейіннен оның мазут екені белгілі болды. Қазір су орнына батареяларына мазут толып, берекесі қашқан халық үйлерінің тастай суып кеткеніне шағымдануда.